Biz Жаңаөзен қайғысына орай телемарафонымызды әрі қарай жалғастырамыз. Тәуелсіздік күнін Астана саршұнақ аязбен қарсы алды. Кәрігіда қыстың қатал мінезі мерекелік шараларға да өзгерістер енгізуге мәжбүрлепті. Бұл туралы бізбен тікелей эфирге шыққан астаналық тілшіміз хабарлайды. Берік, сәлем, сен мені естіп тұрсың ба? Әзірге техникалық себептерге байланысты астаналық тілшімізбен байланысамаймыз. Біз әрі қарай телемарафонымыздың басында әрбір сағат сайын дәл осы күні Жаңаөзендегі қайғылы оқиғаның қалай өрбігенін еске алатынымыз туралы айтып өткен едік. Олай болса, осы сәтте Мұнайшылар қаласында не болғанына тағы бір көз жүгіртсек. Тағы да естеріңізге сала кетейін, бұл былтыр Жаңаөзендегі орталық алаңда болған оқиға болатын. Жаңаөзен алаңындағы арандатушылық пен тәртіпсіздіктің соңы полицияның оқ атуымен аяқталды. Бүгін студиямызға сол қанды қырғынның куәгерлері де келген еді. Олай болса, Қасым, өзіңе сөз кезегін беремін. Армысыздар, біз қазір тікелей эфирдегі K+ телеарнасының тікелей эфирдегі жұмысын арқа жалғастырып отырмыз. Жаңа өздеріңіз куә болғандай, өздеріңіз көрдіңіздер. Біз Жаңаөзен оқиғасы қандай себептен туындады деген тақырыпта ток-шоуымызды өткізген едік. Енді ары қарай біз қанды қырғын және қуғын сүргін деген тақырыптардағы әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Қазір студия қонақтарымен және бір мәрте таныстырып өтейін. Мұнайшы Нұрлыбек Нұрғалиев, қоғам белсендісі Алуаш Оңғарова апай, адвокат Абзал Құспан, ақын Барт Жанат Есентай, журналист Өркен Жоямерген және блогшы Ұлан Ахметов. Мырзалар, енді мынау дәл бұл күн сіздер үшін өте ауыр, бұл енді айтуды қажет етпейтін, түсіндіруді қажет етпейтін дүние ғой. Былтыр дәл осы уақытта біздің телеарнаның эфирінен Назарбаев өз халқына оқ ата ма деген тақырыпты ток-шоу жүріп жатты. Тәуелсіз деген арнайы жобаның бірінші хабарын түсірген кезде мен өз көрермендеріме осындай сұрақ қойдым. Назарбаев өз халқына оқ ата ма деп. Өкінішке қарай құдай ауызға салғандай дәл сол дүние бір тәулік өтпей жатып шынымен өмірде орын алды. Мұны кейбір біздің тырнақша ішіндегі достарымыз бұлар әдейі біліп, әдейі осындай сұрақ қойды, әдейі осындай талқылау жасады деп түсіндіріп жатты. Бірақ осы Назарбаевтың билігіндегі, Назарбаев режиміндегі полицияның халыққа қарсы оқ атуы бұл қалай болды? Осы жөнінде біз енді кеңінен тоқталып, талқылап көрмекпіз. Ең алдымен сіздерге алдарыңызда қазір бір сюжетті, арнайы сюжетті көрсеткім келеді. Оған кішкене ғана кірісіп айтайын, ол барлығымыздың жүрегімізде тіліп өткен бейне көрініс болды. Интернет арқылы көрген ол бейне көріністің аты әйгілі Сәуле 540 деп аталады. Осы Сәуле 540 туралы жасалған әріптесім Азамат Есбергеннің сюжетіне назар салыңыздар. Шықтым, келдім, мына жерде машинам тұр. Ана жерде азатас айқай шуы отыр. Не болды екен деп барып, жүгіріп барып қарасам, оқ атылып отыр екен. Халық шулап, артқа қарай қашып. Ана жерде болды ғой маған оқ деген. Сол тиді, тигенімен көрмей жерге құладым, еңбектеп бәрі қашып барады, мен де еңбектеп қашуға талпындым.
Şunlarda kaçtım mı? Kaçkandan diyeyim sana. Bir kişi kümükte bilgisi geldi. Sol kişi. O kişinin kilip kuyucudu da. Polisya hizmetkiler. Basını alıp. O kaçıp gitti. Min sokkunun asını aldı. Sol vakti aykırı batır mı? Ey min ayağıma oku deyit, ayağıma uğru batır. Oya oyun çözü. Olmayıp bu deyip aykırı ansaydı, buğun sayın uğru batır. Sosun buru. Mandayına tapansa takar. Min çarma, min çarsan kazır. Atıp keteyim, öldürüp keteyim deyip. Ben işte hangi zaman turumu karab, kulüp yatıyor. Şimdi, şimdi mi atsa ölüm, atsa kalan dük. Şimdi de alüminyum da hayır. Бұл жаңөзен қанды қырғынының шындығын әлемге танытқан әйгілі Сәуле 540 видеосында оқ құшып таяққа жығылған жан. Болаттай жанының арқасында аман қалған жан болып, екі ай бойында түрлі ауруханада төсек азабын тартады. Ақтау, Астана қалаларында төрт рет ота жасатқан жігіттің бүгінде жарасы жазылмаған. Шорбот біткен сирағы әлі де емді қажет еді. Қандырың аққан аяқпен, қос бірдей таяқпен жүрген үйдің үлкенінің жағдайы әсіресе ата-анасы мен қос бауырына қатты батты. Жеті ай бойында ереуілде тұрған әкесі үшін бұл жанына ауыр соқты. Себебі үлкен ұлы жан болып, өзі әділет іздеп алаңда отырғанда үйінің асыраушысына айналған еді. Сол кредитіміз бар, неміз бар, соларды төлейміз деп жүргенде сол дәріге әрең жеткізіп жатқан кездерімізде ол жетпей қалып кейде сөзіншіні керек тіпті жаздырып документ тастап сол былайда алып кеткен күндеріміз болып жатты. Артынан енді төлеп жатырсың ғой оны. Енді қалай болғанда да мынаның ем домын жүргізу керек, сол себепті тоқтату керек. Тағдыр тәлкегіне түскенге дейін бокспен шұғылданған Жанболат біраз белестерді де бағындырған. ТМД елдері жасөспірімдері арасында 91 килограмм салмақта бірінші орын алса, ел чемпионатында үшінші орын иеленіпті. Үлкен додаларды тойларам деген жігіттің үмітін қорғазын оқ қиып түскелі бері тек компьютермен ғана жаттығуға мәжбүр. Бәлкім жараланбағанда жерлесі Әділбек Ниязымбетов секілді Лондон олимпиадасында бағындырып келуші ме еді, кім біледі. Мен ең бастысы мейірлік болған жоқпын да. Әлі аяққа тұрам. Әлі. Бәріне көрсетемін. Жастағы жігіт қоспалдақпен жүруге жарап қалған. Өзі оқушқан жерге жиі қарайтын ол армандарым асқақтай түсті дейді. Жарық ұшып, атаның алдындағы борышты өтеуден бөлек елді еңіретпес үлкен азамат болсам дейді. Себебі бұл ел сондай ұлдарға зәру. Өзіне оқ деген сонау құрғаннан осындай ой тепті. Азамат Есберген, Ринат Абулхайыров, Жаңөзен. Өздеріңіз көрдіңіздер, бұл әйгілі бүкіл халықтың санасын сілкінтіп өткен Сәуле 540 видеосының нақты өмірдегі кейіпкерлері. Енді сол күнгі оқиғаға келсек, Нұрлыбек мырза, дәл сол күнгі өзіңіз көрген, көз алдыңыздан өткен оқиғаның тізбегін айтыңызшы, нақты есіңізде қалған дүние не, дәл 16-сы күні, 17-сы күні? 16-сы күні мен алаңға келіп, алаңда бірінші той өтіп жатыр еді, ол жаңағы ағаш үйлердің киіз үйін тігіп, сол жерде сағат ондардың шамасында жаңағыдай басталып кетті. Басталып кеткеннен кейін бір сағаттан біз алаңның қапталында тұрдық. Бір жағынан мына өзен мұнайгазбен акимат өртенгеннен кейін өзен мұнайгаз жақтан оқтың дауысы естіліп бастады.
Бирин шоктун дагы сезди. Полиция өзү көрүнгөн жок. Полиция көрүнгөн. Кууган жок, эскертүү айтылган жок. Айтылган жок эч кандай иштиги. Сосын адамдар кашып келатыр. Сосын биз мана өзүбүздүн туратын жерибизде турдук. Содан полиция жасактары цеп болуп келип, жана калкандарын жаап биздин алдыбызга келип калкандарын ашып автомат менен ок атты. Сизге сол кезде ок тийди ме? Сол кезде маган ок тийди. Кай жериңизден калай болду? Мен сол кезде маган ок тийгенде тамагымдан тийип, жаурумуна барып тирелдик ок тийген. Ауыр халде. Эсиңизден танып калдыңызбы сол сәтте? Жок, ол сәтте эсимден тааныган жокмун. Мен мекемемдин балдарын издеп соордан жүрүп барып, бир 10-15 метрден кийин куладым жерге. Бир аткан адам көрүнгөн жок, э? Мүлдөм он көрүнгөн жок. Кайдан келген билмейсиз. Аткан адам көрүнүп тур мына. Өзүм мунайгаз жактан полиция деген кадимги мынандай катар болуп келип. Канча метр чамасында окшоп отурду силерге? 40-50 метрден жаудурду. А сизге тийген ок тапанчанын огу ма, автоматтын огу ма? Мага тийген ок автоматтын огу. Калашников автоматтын огу. Калашников автоматтын огу. Одан кийин сизди ооруканага жеткизди. Одан кийин бул жерде скорый машиндери болгон жок. Содан мени күткүзүп алаңдан чыгарып жерге жаткызып койду. Достарыңыз алып өзүмдүн жумушташтарым. Бирөө басымды көтөрүп аягын салып отурду үстүмөн жылап. Сол сәттерде мен үстүмөн өтүп кетип аткан жигиттер маган айтып жатты: "Ага, калимаңды кайра бер" деп. Сондай ауыр халде жатканда сүйтүп айтып өтүп жатты жигиттер. Содан кийин больницага алып келди. Больницага алып келгенде да бизди кадимги ул жерде машин болмагасын бир УАЗга 20 адам неше адам, бир талай адам жүктеп, даже мен билем астында кайтыш болуп жаткан жигиттер болду. Менин астымда. Сизде кан сырап жатырсыз. Мен кан сырап жатырмын, иә. Сол кезде енді қандай сезімде болдыңыз енді? Ол кезде мен ауыр халде болдым. Демаламын, дым қырылдап демалып жатырдым сол кезде. Кімдер көмектесті сол сәтте? Менің жұмыстастарым. Полиция қызметкерлері болды ма? Полиция қызметкерлері болған жоқ. Болды, жаңағы автомат атып жүрген жоқ. Олар атып жүрді? Иә, олар атып жаңағындай ұрғылап, соққылап жаңағы. Жанболаттың сюжетін көрдік қой, сол уақыттарда болған оқиға сол. Бірақ полиция қызметкерлері бізге ешқандай көмек берген жоқ. Осы оқиғаның тікелей ішінде болған тағы бір азамат отыр ортамызда. Ол Өркен Жоямерген. Өркен, сіз қызмет бабымен сол жерде журналистік жұмысыңызбен жүрдіңіз. Қолыңызда, қасыңызда оператор әріптесіңіз болды. Сіздер алғашқы болып сол жерде камераға түсірдіңіздер, жаралылар түсірдіңіздер дегендей. Сол кездегі оқиғаны айтыңызшы, қысқаша қалай болды? Қысқаша, біз Ақтаудан, 16 күні Ақтаудан Жаңаөзенге бара жатқанда ол жақта біздің әріптестеріміз жүрген. Олар осы оқиғаның шет жағасын түсіріп үлгерді. Бірақ олар өздерінің басын қауіпқа тігіп, жаңа автомат әртүрлі әр жаққа қарай атылып жатыр. Қаңғыған оқ. Қаңғыған оқ, иә. Қырып жатып, біз неге Ақтаудан шығып Жаңаөзенге келе жатқан кезде маған мұнайшылар хабарласты да айтты: "Сен қаша, бізді атып жатыр" деді. Сосын кім атып жатыр деп едім, полиция атып жатыр деді. Травматикау деймін деп ойлады. Травматикау деймін деген сөз айтылды, иә? Иә, деймін де. Сонда мен... Сіздерде сондай жаңағы сенім болды ма? Біздер сол уақытта біз резиналы оқ деп ойладық. Резиналы оқ деп ойладық, иә? Қаншама оқтар деген ысқырып өтіп жатырды. Оны айтатын болсаң, ол бірталай оқ өтті жан жағымыздан. Ол адам да көп болды, бірақ сол сәтте адамдарға көп, біздің айналамызда адамға оқ тиген жоқ. Бірақ менен 3 метрдей жерде тұрған жігіттің маңдайына оқ тигенде байқадым мен шыны ғой екен. Ол сол сәтте қолын басып отырып қалды. Отырып қалғаннан кейін мына саусақтарының арасынан қан шыққаннан кейін мен сразу түсіндім да, ол шыны ғой екен. Сол сәтте азғантай қимыл болды, мына өзіме оқ тиді. Онда Өркен, ары қарай жалғастырып өтсеңіз, қысқаша шолып өзіңіз көрген дүние, жаңағы жаралылардың ортасына барғаныңыз жөнінде айтсаңыз.
травматика дегеннен кейін мен де ойладым, шынымен травматикамен атып жатқан, бірақ енді шынығы кейін белгілі болды. Біз қалаға енді кіріп келе жатқан кезде соңғы рет атылып жатқан автоматтардың дауысын естідік. Сөйттік те қалаға кірдік, ол кезде уже полиция шыққан уақыт, жоқ, таңертең 12-1-дің кезі. Келесі күн ғой бұл, 17-сі. 16-сы, 16-сы. Сөйтіп олар кетіп қалған, сосын 16 күн тағы түнде болдық, өзімізді әскерилер ұстап алды. 16 күн түні біз неге Жаңаөзеннен шығып Ақтауға бара жатқан жедел жәрдемге ердік. Колонамен кетіп бара жатырген, оның ішінде жаңағы оқ деген жаңаөзендік мұнайшылар бар екен. Соны Ақтаудағы ауруханаға апарды. Сол кезде біз келген кезде түнгі 2-нің жергілікті уақыты, 3-тің уақыты. Сол кезде 7 адам алып келді ауруханаға. Сол 7-уінің ертеңіне 2-уі қайтыс болды деп естідім. А 17-ші күні көрген тағы бір сұрақты нәрсені айтып жіберейін. 17-ші күні біз түскі бірдің кезінде ол кезде көшеде келе жатсақ, көшеде бір жігіт жатыр екен. Жақында барып қарасақ, ана жігіттің жағынан атыпты, аузынан атыпты. Қос ауызбен деп содан кейін де айтылды, ана жігіттің жағы айырылып, сол жатты. Кәдімгі көшеде. Көшеде бір кәдімгідей көшеде адамдар өтіп жатыр. Адамдар өтіп жатыр, ешкім оған қарап жатқан жоқ, не қылып жатқан жоқ. Скорый шақырып едік, сол жерде бір-екі адам жүрді, бірақ ол скорый жедел жәрдем келетіндей уақыт емес екен. Әлі не бітпеген кезі. Түсінікті. Абзал мырза, сіз осы жәбірленушілер мәселесін жүргіздіңіз, оқ деген азаматтарды қорғадыңыз. Жалпы сіз үшін ең сорақы болған, ең бір қатты әсер еткен оқиға, эпизод не? Осы жәбірленушілердің барлығын тыңдадыңыз ғой, оқ деген азаматтарды, кісі өлген қаралы үйлердің адамдарын тыңдадыңыз мысалы. Сұрақ жағдайларда, таңғаларлық жағдайларда өте көп болды. Сондықтан біреу емес, бірнешеуін айтып беру рұқсат етіңіз. Және мен қорғадым деп айта алмаймын, мен қорғауға тырыстым. Мен өзімнің алға қойған мақсатыма ең басты сұрақ ол жаңағыдай оқ атуға бұйрық берген кім деген сұрақ жауапсыз қалды. Сондықтан мен бұл азаматтарды қорғадым, бұлардың құқын қорғауды қамтамасыз етті деп айта алмаймын. Енді сорақы жағдайды айтатын болсақ, көпшіліктің пікірінде мынадай пікір қалыптасып қалған, көпшіліктің ойында, яғни оқ қашқан азаматтар негізінен мұнайшылар деген. Жоқ, менің қорғауымда жәбірленушілер негізінен мұнайшыларға да ешқандай қатысы жоқ азаматтар, жай көшедегі адамдар. Бірінші, Жанар есімді 74-ші жылы туылған, төрт баланың анасы мұнайшы емес, ол кісі мұғалім. Мұғалім болғасын, анау сол жалақы алатын кезіне сәйкес келген екен. Мынау алаңның шетінен банкоматтан ақша алып тұрған сәтте ол мынау жаңағыдай әйелдер босанатын үйдің роддом дейді ғой, роддомның тұсына шықса, мынау полиция жасағы жаңағыдай мынау алаңға қарай шықса, ол алаңның басқа бөлігінде тұрған адамы. Соған кері бұрылып тұрып автоматпен оқ атып, нәтижесінде ол басынан тиген оқтан ол кісі қайтыс болған. Басынан тиген, иә? Иә, төрт бала. Яғни сонда полиция қызметкерлеріне арнайы адамның дене жағынан, бас жағынан ату жөнінде бұйрық болған ба сонда? Ол жоққа шығарылмайды. Аяқтан атып жату үшін осындай жағдай. Егер ол тікелей заң талаптарына кететін болсақ, ол аяқтан атпақтан бұрын әуелі бұндай жағдайда салқын су келіп тұрған жаңағы пожарный машиналар болды. Солар салқын су атса да жетіп жатыр біріншіден. Одан бөлек оғатамызды ескерту жасаса да жетіп жатыр. Ескерту де жасалмағанда сот процесінде нақты анықталды одан бөлек. Ал енді таңғаларлық жағдайды айтайын. Осындай жағдайда сот процесінде мынадай жағдайдың куәсі болдық. Мынау сол кездегі қалалық ішкі істер басқармасының бастығымыз көретін сотқа шақыртып едік қой. Соның қызметіңіз қандай қызметте қазір десем, республикалық ішкі істер министрлігінде департамент бастығы болып жоғарылапты. Қабыловты алдырта алмадық, өйткені ол кезде жаңағы облыстық ішкі істер департаменті басталған Қабылов ол кезде ішкі істер министрінің орынбасары болып жоғарылатыпты. Дәл осы жерде сөзіңізді бөлейін, иә, Абзал мырза. Дәл осы жерде осы ішкі істер қызметінің биік лауазымды қызметкерлері жоғарылап жатқан мәселені айтып отырсыз. Дәл осы жерде ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовтың сол қанды оқиғалар кезінде айтқан әйгілі сөзі бар. Сол үзікті көріп өтіңіздер. Я вам скажу, я не вооружен автоматом. Мен сізге айтайын, олар да автоматпен қаруланған. Егер де қажеттілік болса, қару пайдаланамыз. Біз алдымен топты тарату үшін барлық мүмкіндіктерді қараймыз. Егер олар біздің полицейлерді өлтіріп жатса, кешіріңіз. Сіз не айтпақшысыз? Әрине суық қару қолданамыз. Бұл айқын нәрсе. Это однозначно. Көріп отырсыздар, министр тағы да атамыз деген сөзді ашықтан ашық халық алдында айтты. Егер қажеттілік туындаса атамыз дегенді айтты.
Осы мәселеге байланысты түсініктеме беріңізші заңгер ретінде қысқаша. Ішкі істер органдары туралы заң бар. Бұндай бұйрықты ең төменгі деңгейде облыстық ішкі істер департаментінің бастығынан бастап жоғары деңгейдегі иерархия бойынша тұрған азаматтар бере алады, лауазым тұлғалар. Бірақ тағы да айтып айтам, бұйрықты нақты оқ атуды қолданыңыздар, оқ ататын атыс қаруын қолданыңыздар деген бұйрықты кім бергендігі анықталмады. Анықталмады, түсінікті. Алуаш апай, сіз осы қанды қырғын күні осы қайғылы жағдай болып жатқан кезде оған дейін де бұл мәселеге араластыңыз ғой. Алғашқы естіген хабарыңыз және өзіңіздің алған әсеріңіз жөнінде айтып өтіңізші. Мен 16-шы күні үйдің қасындағы нанды күнге бара жатырғанымда маған жаңаөзеннен келе жатқан халық соғыс болып жатыр деді. Соғыс болып жатыр деді, атысып жатыр деді. Мен нанымды да ұмытып кеттім, үйге кеттім, үйге кетіп, себебі бізде де қаражан бастың мына жігіттері тұрып бірталайдан бері. Ақтауда, иә. Ақтауда. Ойладым енді ана жақ қырылып жатсам, мына жақта да бір зат болып кетер енді не болса да. Кейініп қалаға бардым. Қалаға барып жаңағы автостанцияда тұрған мына жігіттер бәрі де мына не себепті қанды қырғын болып жатыр бізге енді қазіргі жағдайда ақша да емес, мәселе ештеңе де емес, тек не үшін атты соларға жауап беру керек. Атты тоқтату керек деген. Атты тоқтату керек деп алаң неге келді? Әкиматтың қарсы алдына. Оның алдында деген кілең жаңағы жендетте тұр. Кілең полиция. Біреу арғарата жібермейді бір адамды. Со қақ жігіттердің алдына мен де тұрдым. Халқым айналайын ан жақта қырылып жатқанда мына жақта да бірдеңе болып кетпесінші жарығым. Тек өздеріңді сабырға келтіріңдерші, сабырмен шешейік. Ал ақтаулық жаңағы мұнайшы әріптестер өздерін қалай ұстады сол жерде? Өте жақсы ұстады. Мен осы сабырлы ұстады, иә? Жетай сабырлы ұстады. Мен Жетайдың бойында жоқ, жаңағы оқиға болған күні сол хабарды естідім. Өте сабырлы ұстады. Тек олар жауап күтті. Мына қанды не үшін атты біздің қазағымызды? Халық көбейіп жатты ма әлде бұрын қалпында тұр? Халық деген көп, масқара көп. Масқара болып көп. Сол күні күнде жаман болды, кәдімгі халықтың жылағанындай күн қатты суық болды, бірақ халыққа қарата жел тұрған жоқ, жаңағы әскерлерді ұшырып кетердей жел болды, масқара. Сол кезде енді бізде тоңып үйге қарай кетіп киініп келейік дегенде Нұрияш Әбдіреевіні ұстап алып жауып тастады, жаңағы мұнайшыларға жыл шай беріп жылтайын берді, жауып тастады. Сол күні оны қамаққа салып жеті күн бе сондай жапты. Ал мен келдім, сол екі күн үш күн үйіме бармастан жаңағы жігіттерге енді көз апара шай беріп отырған адамды ұстап алып кеткесін, олардан енді ол биліктен мен ештеңе де дәметпеймін ғой, енді не болса да осы үш күн тұрайын деп үйімнің ішіне біреуіне айтпасаң сол жігіттердің қасында тұрдым түніменен күнімен. Олар әбден тарқап екі үште кеткенде мен де сол жақта қондым. Ол кезде менің бүкіл үйімнің бәрін төңкеріп жаңағы екі немерелерім, кішкентай немерелерім менен келіндерімді қорқытып енелерің қайда кетті, неге кетті. Мен айтам, осы ұлттық қауіпсіздік органдары неге халықты қорғанмайды? Неге біздің артымыздан, біз жеті ай бойына осы мұнайшылардың тілектерін берсінші деп алладан сұрап әкиматтың Көшербаевтың алдында бір ай тұрдық шілдеде. Кәдімгі ақ жаулық киіп төсімізге белгі тағып көк лента ақ лента үнсіз, сонда прокурорлар келіп қолдарында қағазы бар, біздің жеңімізден тартады. Біздің сөйлемей 12-ге шейін тұратынымызды біліп тұр, 12-ге шейін шыдамастан кетіп қалады жаңағы үндемегесін. Сол жерде сұрап, ана жерде саясаттану мекемесі бар, біреуі келіп не қылып тұр. Сонда менің бір қатты қайғырған жерім, мына Сарбөпеев те Көшербаев та біреуі де сол неткен жоқ. Сол кезде тіпті біздің қаражан басында жігіттердің бір екі ішкілікті әйелдер келіп неғып тұрсыңдар, мына акиматты жарыңдар деп не салды, арандатушы болды. Арандатушы болды. Алуаш апай, бұның барлығы біздің көз алдымызда. Біз оны түгел халыққа жариялаумен, ақпараттандырумен біздің тілшілер арнайы айналысты. Бұл халыққа жетті біздің арна тарапынан, біздің жаңағы арлы тәуелсіз журналистердің тарапынан. Бұл ақпарат жерде қалған жоқ апай. Нұрлыбек мырза, сіз айтыңызшы, жаңағы сіздер сонда қанға бөгіп жатқан кезде, сонда қиын жағдайға сәтке түскен кезде сіздерге демеу болған сол шетпелік азаматтар, сол ақтаулық мұнайшы әріптестеріңіз еді. Соларды туралы хабар естіп жаттыңыздар ма? Халықтың бір қолдауын сезіндіңіздер ме? Әлде жалғыз қалғандай әсер болды ма? Қалай болды? Бізде мен сол ол сәтте жалғыз қалғандай, менің бір айта кететін нем, жаңа сот процесіндегі
замговода өзінің Бақытқалиұлы деген ең артық сөзінде биледі. Мен жоғарыда үш адамға рахметімді айтамын, мені мынандай күйге келтіргенге деді. Мені осындай күйге әкелгенге жоғарыда үш адамға рахмет сау болсын айтамын деді. Оның асары не сонда? Оны түсіндіріп өтсеңіз. Түсіндіріп өткенде оның жоғардағы приказ берген адамдарды өзі айтқысы келіп тұрған. Бірақ айтқан жоқ, атаған жоқ. Бірақ атаған жоқ. Үш адам деп айтты болды. Онда ортамызда астаналық блогшы, белсенді және әлеуметтік желі қолданушы Ұлан Ахметов мырза отыр. Ұлан мырза, сіз сол күнгі өзіңіздің әсеріңізді ортаға салып өтіңізші қысқашалап. Сол күні шынымды айтсам, біз мен өз пәтерімде күрделі жұмыс жүріп жатқан. Үйде қонақтар болды, біз бір бөлмеде сығылып тұрып жатқанбыз. Мен шаң тозаңда қайнатам үйге қонаққа келген, сол кісі аяқ астынан РЕН-ТВ қосып қалды. Сол кезде ең бірінші көрген ақпарат РЕН-ТВ-ден Қазақстан арналарынан емес. Жоқ, ең бірінші сол жаңағы кездейсоқ пульттен басып отқан кезде ең бірінші көріп қалған, сосын ол кісі айғай салды. Ой, келіңдер мында, мына жерде қырғын болып жатыр жаң өзінде деді. Сосын жаңағы бар шаруаны тастай салып жүгіріп келдік телевизорға, бәріміз үйіне келеді, үңіле кеттік. Сол кезде егер мен қателеспесем, сол сюжетті мен еш уақытта көрмедім. Бір аяқ жағын ғана көріп қалдық. Бір үлкен пазик па, автобустың жаңағы қалың нені жаңағы барьерді бұрып, бұзып, былай кіріп келген бір сюжет болған. Сол сюжетті мен еш жерден кейін көрмедім. Не интернеттен, не YouTube-тан еш жерден көре алмадым. Содан өзі сондай бір қалай мақам болып жатқан кезде бір отырып... Жоқ, соны Астанада отырған адамның әсері қалай болды мысалсыз? Енді қазір соны айта кетейін. Жаңағы мысалға егер мен өз алған әсерім жаңағы шок, ешқандай бір түс сияқты. Бірден неге екенін білмеймін, маған бірден 86 жылғы картина сол сурет тура сол бірден сондай парализ жасадыңыз. Иә, содан жаңағы өкінішке қарай біз аяқ жағын көріп қалғаннан кейін ары қарай ақпарат жоқ, сондай бір есіміз алып қалғандай болдық. Бәріміз сонда шоқ болды. Ортамызда сол оқиға болғаннан кейін, оқиғадан кейін жалпы Қазақстан азаматы әрқайсысы мен не істеуім керек дегендей сұрақты өздеріне қойған шығар деп ойлаймын. Сол сәтте жалпы сол оқиғадан кейін де ортасына барып, мұнайшылардың, ереуілшілердің, қиын жағдайда қуғын сүргінге түсіп жатқан азаматтардың ортасына барып, өзінің азаматтық үнін білдірген адам Жанат Есентаев Барт ақын ортамызда отыр. Жәке, сіз біздің қазіргі студиямызға кешігіп, мінекей бірер күндік әуежайдағы қиын шоқтарды көріп келіп отырсыз. Сізге алдымен рахмет айтқым келеді сонау Оралдан осы уақыт терлетіп келгеніңізге. Сондықтан өз пікіріңізді айтыңызшы, сол кездегі сіздің әсеріңіз қандай болды? Мен айтайын дегенім, мұнайшыларға мен алғашқы рет былтыр жазда барғанмын. Жазда ереуілдеріне барып қайттыңыз? Бардым. Барғанда ол кезде енді біз Қаражанбас шетпеде Қаражанбастың мұнайшыларымен аздап кездестім. Бірақ өзі арнайы ереуілшілерге бардыңыз, иә? Бардым ереуілшілерге. Бірақ ол кезде жағдай қиын болды. Бізде анда біраз жігіттер айтты, мұнайшылардың басында алып барғысы келді. Артынан айтты, ол жерде арандатушы көп, анау көп, мынау көп, ол жерге барып қазір ән айтсаң қалай болады деген жаңа менің қауіпсіздігімді ойлап сосын барма деген сөздер айтты. Сосын біз үстіне өтіп өзенге соққан жоқпыз. Жалпы шетпеде Қаражанбастың жаңағы мұнайшыларымен мен біраз кездесіп кеттім. Әндерін тыңдады, жаңағы шетпенің ауыл онда ауылында тыңдады кісілер менікін. Енді айтайын дегенім, мына 16-сының жағдайы мен енді естідім, сол атылып жатқан кезде хабар келіп жатты тез тез. Содан кейін бір жұма өтпей Ақтауға бардық. Бір жұма өтпей сол барған күні мына 22-ші желтоқсан былтырғы 2011-де ұшақпен ұшып келдік. 23-ші ақпанда сол жаңағы Қаражанбас мұнайшыларына барып біз ән айтқанбыз, себебі өзен жабық болды. Сол кезде айтайын дегенім, бірде бір әнші, бірде бір танымал жаңағы ақындары бар, жазушылары бар, басқа да әртістері бар. Әншейде Маңғыстауға тойға барып тойдан шықпайтындар бар ғой. Сонда жаңағы айтыскер ақындары бар, домбырасын арқалап жүретін, бірде бір бармаған екен.
Tipte sol jaktan çıkan enişler var. Al sizin suğurulup çıkıp barınızda ne sebep oldu? Sebep oldu. Sayasatta, ben özü şındıkta ayıp çürgenim, bir jıldan beri jürmem misalga. Jana kelgen azamat emes ben. Sebepten ben öz basım öleyim, mına öner, öner. Öner kay uaqta da, ol jalpı akın degen nerse, öner degen nerse, ol şındıkta aytatın nerse. Ben öz basım, kazır endi soñ kezde aytıp jürüm, jan öjeninin şındığın kasiretin aytpağan akında akın dep eseptemeyim. Jazuşını jazuşını eseptemeyim. E başkasını başka dep eseptemeyim. Olay bolsa mikrofon қолыңызда бола берсін. Дәл қазір біз арнай бір үзікке назар салып өтсек, ол сол оқиға кезінде, оқиғадан кейін іле-шала Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттің мәлімдеме жасағаны және өзіндегі сөздері. Осыған назар салыңыздар. Одан кейін сөзді тағы сізге береміз. Мен бұның барлығын жасаған мұнайшылардың өзі деп айта алмаймын. Айтпаймын. Бірінші мәселе біз осының барлығын табуымыз керек. Халықта ақиқатты айтуымыз керек. Мен баяғыда келетін едім жазда. Ойбай барлығы дұрыс болып жатыр, бармай ақ қойыңыз, қазір шешіледі, өздері қарап тыныштанады, жұмыс тауып береміз, үйтеміз бітеміз. Сентябрьде келемін дедім. Барлығы облыстың бастығы да. Мынаны Қазмұнайгаз барлығы келісіп жатырмыз, барлығы бүйтті бүйтті деді да малдады. Түсінікті, өздеріңіз талай мәрте көрген шығарсыздар, жаңағы соңғы сөз алдады деген сөзді айтты президент Нұрсұлтан Назарбаев. Енді жәке сізге мен сөз бергім келіп тұрған жоқ, сізге ақын болғаннан кейін бард әнші болғандықтан сізге ән кезегін бергім келеді. Осыған байланысты сіздің арнаған әндеріңіз бар, білем, сол бір әніңізді орындап берсеңіз қазір. Отырып айта беріңіз, өзіңізге қалай ыңғайлы сол. Жиырма жылда не өзгерді елімде, келімсектер шығып алды төріме. Сол баяғы сайлап алған басшымыз, әлі он жыл отырмақшы кемінде. Сол баяғы сайлап алған басшымыз, әлі он жыл отырмақшы кемінде. Ақ патшамыз түсе емес тақтанда, жан өзенде қан төгіліп жатқанда. Өз қалқын автоматпен атқандар, алтын тілін ар намысын сатқандар. Өз қалқын автоматпен атқандар, алтын тілін ар намысын сатқандар. Қойша айдап халықты да билейді, байлықтарлап өліскісі келмейді. Тірі жерсе ешкімге де бермейді, қаршықсаң қылмыз келдіп бермейді. Ешкімге де бермейді, қаршықсаң қылмыз келіп тергейді. Прокурор сот солардың ғой қолында, істеп жатыр не келсе де ойынан. Исатай мен Махамбеттей ұлдарым, құрбан болды әділдіктің жолында. Исатай мен Махамбеттей ұлдарым, құрбан болды әділдіктің жолында. Заманбек пен Алтынбек те атылды, жерің кемін қытайлыққа сатылды. Өзендердің арнасы да тартылды, көлдерінде құрғақ сай боп сарқылды. Өзендердің арнасы да тартылды, көлдерінде құрғақ сай боп сарқылды. Естірғұл ақындар мәкен ақынды, азған жұртын сыйлар мәкен батырын. Гитарымды қолым алып тербетіп, мен де өзімше күресіп қой жатырмын. Гитарымды қолым алып тербетіп, мен де өзімше күресіп қой жатырмын. Гитарымды қолым алып тербетіп, мен де өзімше күресіп қой жатырмын. Рахмет, Жанат. Енді ары қарай әңгімемізді жалғастырайық. Абзал Мырза, сіз жаңағы біраз мұнайшыларды қорғауға әрекеттендім дедіңіз, бірақ суырылып шыққан адамдардың өте аз болуы, заңгерлердің аз болуы себепті бұл мәселе бір шынында да бір тығырыққа тірелгендей жағдайда болды. Сіздің ойыңызша дәл сол қанды қырғын күндегі ең басты қай мәселеге біз назар аудармай қалдық? 16-сы, 17-сы күндердік. Ең басты қай мәселені адвокаттар, заңгерлер, жалпы қоғамдық белсенділер назардан тыс қалдырды деп ойлайсыз? Жақсы сұрақ. Мен осыған дейінде айтқанмын, сот процесі кезінде айтқанмын және айта беремін. Ең басты мәселе
осы күні бүгінге дейін біздер оқ бір ғана жағдайда атылды деп келдік. Ол жаңағы қоғамдық орында орын алған жаппай тәртіпсіздікті тоқтату. Сол ана алаңда халықты қу мақсатында ғана атылды деп келдік. Шын мәнінде олай емес. Олай емес екендігі осы өткен полицейлер сотында анықталды. Нақты 4 бірдей жәбірленуші сотқа келген кезде 4 бірдей жәбірленуші нақты өздері айтып берді. Ол жаппай тәртіпсіздік 16 желтоқсан күні түскі уақыт 12 жарым мен 1-дің арасында болған. Жаппай тәртіпсіздік емес, оғату полиция тарапынан халыққа. Ал 4 бірдей жәбірленуші сотқа келіп өздерінің жарақатты ол уақытта емес, кешкісін, тіпті түнгі уақытта алғандарын айтты. Бұл жағдай қақтығыс кезінде емес, басқа уақытта оғатылған. Геноцид деген осының алдында бағдарлама сөзімен тектен-текке айтқан жоқ. Бұл жерде жаппай тәртіпсіздік орын алып жатқан жоқ. Адамдардың бәрі үйінде. Коменданттық сағат енгізілді. Бұл жерде және енді тек тыныштандырумен ғана айналысу керек қой. Жаңағы жоюмен, атумен емес. Шын мәнінде кінәлілерді анықтаумен, іздеумен, күдіктілерді іздеумен айналысатын уақыт еді. Ал бірақ та көшеге жұмыстан қайтып келе жатырған белгі әртүрлі себептер болады ғой. Біреулер түнгі кезекшілікке жұмысқа бара жатырған, біреу жай есік алдына темекі тартуға шыққан азаматтарды біреулер көздеп отырып атқан. Ол азаматтардың барлығына мен бір ғана сұрақ қойдым. Бұл мәселе дәлелденді ме сот барысында осы? Бұл мәселе уақыттық тұрғыда. Бұл мәселе дәлелденді ғой. Сот мойындады ма бұны? Бірақ та мәселе бұл жерде басқа. Бұл жерде осы бағдарламаның алдында Жасарал ағамыз айтқандай, бұл жерде сот тарапынан құқықтық баға берілмеді. Ал мен осы 4 факті бойынша жаңадан қылмыстық іс қозғау туралы және басқа бап болады. Бұл жерде жаңа айтқандай қызметін асыра пайдалану емес. Қызмет бабы. Бұл жерде таза бірде адам өлтіру. Қасақана кісі өлтіру. Тіпті одан да әрі мен жағдайға... Сіз айтып тұрған геноцид дегенде. Осындай жағдайда қылмыстық қозғалу тиіс еді. Бұл мәселе күні бүгінге дейін шешімін тапқан жоқ. Одан кейін ең басты мәселе әрине кім оғатуға бұйрық берді. Ол енді тарихтың еншісіне ерте ме кеш пе ол анықталатын нәрсе. Ал жалпы айта берсе бұндай мәселе өте көп. Түптің түбінде ол бәрібір өз нүктесі қойылады дейсіз ғой. Онда қазір назарларыңызға тағы да бір бейнесюжетті ұсынсам деп отырмын. Ол қаза болғандардың бейнесі қаза болғаннан кейінгі түсірілген түсірілімдер. Сіздерден өтінерім, егер құрметті көрермен, егер сау денсаулықтарыңызда, жүректеріңізде бір сондай әлсіздік болса, бұл көріністі көруден бас тартуларыңызды сұраймын. Балалар болса, балаларды эфир алдынан ала тұрсаңыздар екен. Бұл енді
үлкен ауыр көріністер қанша рет көз алдымыздан өткеннен кейін бәлкім кейбір адамның жүрегі бұған езіле-езіле әбден бір жұмсақ бір түссіз дүниеге айналғанда шығар. Бұл өте ауыр мәселе әрине. Сондықтан қазіргі әңгімемізді ары қарай жалғастырмас бұрын мен әріптесім Дәнешке сөз беремін. Дәнеш, ары қарай хабарды жалғастырсаңыз. Рахмет Қасым. Жаңаөзен жарасы қазіргі қазақ поэзиясының бірқатар өкіліне де қолына қалам ұстауға мәжбүр етті. Зар заман ақындарының шеріне ұқсас өлеңдер топтамасының бір бөлігін біз бүгінгі эфирде де беріп отырамыз. Олай болса, осындай зар заман ақындарының шері секілді алғашқы бір туындыны назарларыңызға ұсынамын. Таудан шықпады бүгінде туған тіл, рухым, ділім де жарқ етсін заман шындығы алдасқан жырдың жүзінде. Сыймай тұрған санаға да қалыпқа, ойда жоқта ұғатылды қалыққа. Қыршынынан қиып түсті жастарда үлгермеген оң мен солын танытта, тарта тұрған әлі қанша азап бар, қырылғаны, қырғаны да қазақтар тапсырманы тастай қылып орындап, өз сапына тұра қалды жасақтар. Ғашықтарға белгісіздеу құштары ақ болады бұл өлкенің құстары, қаныпезер қатыгездеу қоғамның қоянжылы қояншығы ұстады, тірілткендей абыл менен қабылды, аза менен қазаны жұрт жамылды. Желтоқсанның жаңғырығы жаңарып жылдың соңы жаназамен жабылды. Жарылқауды енді кімнен тосамын, жарым түнді жаным жылап босадым. От пен судан сақта дейтін қалқымның оқпен атып ойрандады ошағын. Шеттеменен жаңызенім ақтауым, сен де мен де шеше алмаспыз оқдауын. Басу айтып бекет ата тоқтатсын аналардың аңыраған жоқтауын. Мен не дейін, не демекпін ұлтыма, ішім түгіл сияр емес сыртыма. Қапияда қара қайғы жамылған жырым менен көңіл айттым жұртыма. Құрметті көрермен, бүгінгі телемарафон барысында біз былтырғы Жаңаөзен оқиғасының құрбандарын еске алып жатырмыз. Олай болса, мен сіздерге тағы мәрте осы қайғылы оқиғаның құрбандарын еске алуды ұсынамын. Қазір экранда сол құрбандардың суреттері болады.